Сәлеметсіндер ме, құрметті көрімендер. Эфирде Ұрпақ бағдарламасы. Бағдарлама жүргізушісі мен, Дариға Қабланова. Және Ирада Лан. Дариға, бизнес мектебінде не үйретеді, білесің бе? Ирада, бизнес мектебінде ақшаны қалай дұрыс жұмсауға және өз кәсібін ашамын деген жастарға дұрыс бағытты бағдар береді. Толығырақ тілші материалында. Навыки определенные участников команды мы заменили буквами. Но на самом деле руководитель должен понимать, какими навыками обладает каждый участник его команды и использовать эти навыки во благо общего дела. Қазақстан экономикасының негізгі құраушысы шағын және орта кәсіпкерлік әлеуеті. Бүгінде бұл бағытта мемлекеттік бастамалар мен қолдау шаралары қолға алынуда. Кәсіпкерлікті дамыту аясында өз кәсібін ашамын деген адамдарға тегін оқу қарастырылған. Осы үйірмеде бізге болашақта көмектесетін қасиеттер туралы айтылып жатыр. Олар soft skills және hard skills. Осы бірінші модуль туралы біз өтіп жатырмыз. Мен осыған байланысты болашақта бизнесқа барғым келеді. Шын айта келе, менде болашаққа мамандығым бойынша басқа көзқарасым бар, алайда бизнесті де ашуға болу мүмкіндігі бар. Себебі мен бизнесқа бостан-босқа келмейтін шығарым, өйткені мен де болашақта өзімнің мамандығымды бизнеспен байланыстырғым келеді. Себебі менің ойымша, менің мамандығым бизнеспен бірге өмір сүре алар. Оқушылар сарайындағы бизнес мектебі де жас өспірімдерді қаржы сауаттылығына және жеке кәсібін ашудың қыр-сырымен танысу мақсатында тегін ұйымдастырылып отыр. Идея вообще создания бизнес-школы появилась у меня достаточно. Бизнес мектебінің тыңдаушылары оқу барысында қаржылық сауаттылыққа үйреніп қоймай, сәтті бизнес бастауда көптеген кеңестер алады. Сондай-ақ үйірмеге қатысушыларға кәсіпкерлікке деген ынталарын анықтауға көмектеседі. Ынтасы мен икемі бар кез келген адам арнайы осындай курстардан дәріс алып, қаржылық сауатын ашып, өз кәсіптерін ашу мүмкіндігіне жол бастайды. Ирада, сурет салғанды жақсы көресің бе? Ең алғашқы салған суретін есінде ме? Иә, Дариға, есінде. Гүл үй салғанды жақсы көретін. Сурет салмайтын бала жоқ сияқты. Ирада, дұрыс айтасың. Суретті барлық бала сала алады. Енді жас суретшілер туралы сюжет көрейік. Суретші деген кім? Суретші қиялға еркіндік беретін жан. Суретші өмірімізге сұлулық сыйлайтын адам. Қылқаламды серік еткен, өнер иелеріне дәл осында анықтама береді екен. Оқушылар сарайындағы кішкентай суретшілердің туындылары да керемет жанға рахат сыйлайды. Жаз дарындардың қиялында шек жоқ. Я делаю сейчас девочку или мальчика. И нужно цветной бумагой отрезать полосочку, а потом приклеить на человека. Аппликацию делаю. Человека. Самина, меня зовут. Я хожу в эту школу. Суретші өз ісінен рахат табатын, бірақ жер бетінде ең қиын мамандықтардың бірі дейді. Үйірме жетекшісі Юрий Кузнецов. Үйірмеге қатысушы жас суретшілердің дарындылықтары барлығымызды таң қалдырады. Әрбір жас суретші өз туындыларына сүйіспеншіліктерін аямайды. Барлығы еңбекқор, талапты. Студия «Шынайы әлем». Сурет үйірмесіне 100-ден астам жас суретшілерді ақысыз оқытамыз. Үйірмеге қатысуға тілек білдіргендер саны көбеюде. Жалпы сурет сала алмайтын бала болмайды. Жылдар бойы жинақтаған тәжірибемді үйретіп жатырмын. Болашақта осы жас қылқалам иелерінің ішінен атақты суретшілер шығар. Енді ұрпаққа арнау сөз айдарын назарларыңызға ұсынамыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Эфирде ұрпаққа арнау сөз бағдарламасы. Бағдарлама қонағы Хабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер кітапханасының ұлттық және шетел бөлімінің меңгерушісі Шахатова Гүлзат Қайроллақызы. Гүлзат Қайроллақызы, хабарымызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәлеметсіз бе. Бүгіндері кітапхананың тыныс тіршілігі қалай? Енді қазіргі заманда интернет жүйесін жиі пайдаланамыз.
түгер мен онлайн режиммен өтіп атқан іс-шаралар бізге дәстүрге айналуда. Оны онлайн ақын-жазушылармен кездесу, онлайн поэзия, ақпараттық сағат, жаңа кітаптарға келіп түскен шолу, осының бәрі бізде онлайн режимде өтуде. Бұл енді бұның бір ерекшелігі, бұл түгел бар топтар қарайды. Үлкендер болсын, кішкентайлар болсын, солар қарап, мен қысқа да нұсқа болған видеороликтерден олар өзіне көптеген бір мәлімет алатын сияқты. Жақсы, рахмет. Келесі сұрағымыз, қазіргі таңда кітапхана қорында қанша кітап бар? Кітапхана қорында 212 мыңнан жуық кітап қоры бар. Соның ішінде бізге 560 кітап биыл келіп түсті, жаңа кітаптар. Соның бір айта кетейін дегенім, осы біздің биылғы жыл Абай жылы, біздің Шығыс қаламасы Әл-Фараби жылы мерейтойлары болды ғой. Соған байланысты бізге көптеген жаңа кітаптар түсті. Әл-Фарабидің 7 томдық кітабы түсті жаңа келіп. Содың оның ішінде ол анау несі мәдениетті, ғылым туралы кітаптар, ұстаздың оралуы барлық осы 7 томдықта келді. Және де Абай Құнанбаевтың қара сөзі жаңа басылымымен шықты 19 жылы. Сосын міне Сәбит Мұқановтың 120 жылдығына арналған 3 томдық өмір мектебі бізге келіп түсті. Бұл жаңа кітаптар бізді қуантатыны дәл уақытында келді. Өйткені осы өткізген шараларға біз осы кітаптарды балалармен таныстырдық, бөлістік сол кітаптармен шолу жасадық. Тағы бір айтайын дегенім, жаңа айттым ғой, жаңа кітаптар көп келіп жатыр деп. Рухани жаңғыру аясында бізге қазақ тілінде 100 оқулық келіп түсті. Сол 100 оқулықты ол осы барлық өзіміздің гуманитарлық білімдердің бағыттары бойынша, барлық гуманитарлық білімдердің бағыты бойынша әлемдегі ең жақсы 100 оқулықты алып қазақ тіліне аударған. Сол ол біздің жастарға көмек бұл кітап. Әрі бұл философтарға, мәдениеттанушыларға, студенттерге, философтарға, барлық қауымға арналған кітап. Өте жақсы кітап. Мен сол кітапты алып оқыңыздар деп айтқым келеді. Жақсы. Оқырмандар саны қаншаға жетті? Қазіргі таңда 7784 оқырмандар бар. Соның ішінде 3000 оқырмандар жаңа келіп келген қазақ бөліміне келеді. Ал пандемия кезінде жас оқырмандар сүйікті кітаптарын оқуға мүмкіндік туғыздыңыздар ма? Енді қазір біз өзіміздің дәстүрлі оқу мәдениетін сақтап қалу үшін, оқырмандарымызды көбейту үшін біз барлық жағдай жасап жатырмыз оқырмандарымызға. Біздің кітапханада жөндеу жұмысы болды, әдемі безендірілді, оқырмандар келгенде сүйсініп қарайды, және де 3D кітаптар бар, балаларға, кішкентай балаларға арналған. Содан мінекей театрландырған кітаптар бар, әр түрлі форматта көптеген кітаптар келіп түсті, балалардың көзін қуантатын. Сол үшін кішкентай балалар келіп, мектепке дейінгі балалар келіп, қуанып, анау кітаптарды құшақтап алып, өйткені олар әдемі ғой, суреттермен, ең бірші бала келгенде суретке қарайды ғой. Кішкентай кезінен сосын мамасын айтады, мама, мына кітапты алайықшы, алайықшы деп, сол қызығушылығын сол кітаптар арқылы, қазір көп сондай жаңа кітаптар келіп жатыр, алып жатырмыз. Енді пандемия кезінде біз енді кітапты 10 күнге береміз. Ал енді қазіргі заманда біз ата-аналар, студенттер болсын айтады, кітапты кішкене көбірек ұзартып беріңіз дейді, біз оған жарайды деп. Сосын тағы да көбірек алайық кітапты үйде қайта-қайта қазіргі заманда жүре бермеу үшін, сондықтан да біз олардың айтқанына көніп, олар арасында да бізге телефон шалады. Сосын ол кітапты ұзартады, солай оқырманмен кітапханаларының арасында өзіміздің келісіміз бар. Сондықтан да біз оларға жағдай жасап отырмыз.
Жақсы, рахмет. Келесі сұрағымыз жалпы кеше ғана президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі заманда кітапсыз, сондай ақ кітапханасыз адамның ойдағыдай дамуы мүмкін емес. Бүкіл әлемдік кітапханалар білім мен мәдениет ошағы, жаңа ойлар мен тың пікірлер мекені деген болатын. Ал жалпы жасөспірімдер кітапханасының даму қарқыны қандай деңгейде? Я бізді естіп қуанып жатырмыз. Бұл президентіміздің үндеуі кітап және кітапхана ролін туралы айтты ғой. Әрине, кітапты баспанадан шыққан кітапқа ештеңе де жетпейді. Кітапты көп оқу керек. Ол балалардың миын дамытады, ойлау қабілетін қалыптастырады, біліктілігін арттырады. Сондықтан да кітап оқу керек. Және де біздің Ұрай Алтынсарин атамыз кел балалар оқылық деп ұрандап кеткенін ұмытпауымыз керек. Қандай бала болсын, ол ата-аналары келгенде барлық ата-аналар айтады. Біз де осы карантин болмай тұрғанның өзінде айтатын, біз балаларымызды телефонға көп отырғызғымыз келмейді. Кітапты өзіміз қалай оқыдық, солай оқытқымыз керек дейді. Сондықтан да олар қазір кітапханаға келмейді деп айтуға болмайды. Қазір балалар келет кітапханаға, ата-аналары да әкелет өздері де. Сондықтан да мұғалімдер мектеп бағдарламасы бойынша балаларды жібереді, олар кітап алып оқиды. Ата-аналары жағынан көп көмек бар. Сосын және де қазіргі балалар мінеке тәуелді ғой, гаджеттерге, телефондарға тәуелді. Сондықтан да оларды бізде өзіміздің тарапымыздан кітап оқуға шақырамыз. Біздің мақсатымыз, біздің міндетіміз сол қазіргі заманға лайық кітап оқуға шақыру біздің міндетіміз. Ол үшін бізге мінеке өтіп жатқан іс-шаралар да көп балаларға мәлімет береді, өзіне ой салады. Сол жағынан біз көмектесеміз оқырмандарға. Ал кітапханада қандай іс-шаралар өткізіліп жатыр? Кітапханаға биыл енді елеулі күндер көп болды. Сол үшін мінекей біздің Әл-Фараби жаңа айтып кеттім ғой, шығыс ғұламасы. Сол кісінің еңбектерін насихаттадық біз. Абай Құнанбаевтың бір қуантатыны қазіргі жастардың Абай Құнанбаевтың өлеңдерін жатқа білет екен. Біз өзіміз шаруа өткізгенде соны көрдік. Сосын қара сөздерін насихаттап, қара сөздерін солай тебіреніп, өздерін жүректерімен айтты. Сосын мінекей Сәбит Мұқановтың 120 жылдығы болды ғой. Сол 120 жылдығы болғанда ол наурыз кезінде карантинге бізде жабылды кітапхана. Сол кезде сәуір кезінде 120 жылдығы болды. Сонда сол кезде біз ең бірінші Сәбит Мұқановтың ауылымен тығыз байланыстық. Сондағы мұражайымен, сол асыл мұраларымен, құнды естеліктерімен, оқырмандармен бөлістік. Соның мұражайының директоры Әлия деген сол кісімен неге байланысқа шығып, оқырмандарға көрсеттіп. Және де осы Алматыдағы Сәбит Мұқанов және Ғабит Мүсірепов атындағы әдеби мемориалдық музейінің жетекшісі ақын Әділғазы Қайырбеков деген ақынымыз сол кісімен байланысқа шықтық. Ол кісі сол музейдегі Мұқановтың хатханасы деген кітабымен оқырмандарды таныстырды. Сонда бізге қызу жұмыс жүрді Сәбит Мұқановтың 120 жылдығына. Жаңа кітаптарымен таныстырдық. Мысал үшін қазір айтайын дегенім, Қажы Мұқановтың айтпасы барлығы оны балуан ретінде берді, балуан ретінде. Ол кісінің ерлігін көбі біреуі білсе, біреуі біле бермейді. 149-ға толды биыл, осы 21-ші жыл 150-ге толады. Соған орай біз Қажы Мұқанов туралы видеоролик жібердік. Онда да бізге көп рахметтерін айтты оқырмандар, оның жейдесі, оның қандай кісілермен араласқаны, мысалы үшін ерлігі, соғыс кезіндегі, соның бәрін біз 20 минуттың ішінде көп мәлімет бердік деп өзім ойлаймын. Сондықтан да біз өткізіп атқан іс-шараларымыздың бәрінің маңызы бар. Тәкімдерді өткіздік, кездесулер өткіздік, мысалы үшін сосын жас ақын
Самрат Кускеновтың «Үнкар нәзік» деген саугесер кітабының болды. Жас ақындарды да қазір біз қолдаймыз. Өткенде бізде жас қаламгер атты клуб жұмыс істейді. Онда ақынға, неге өлеңге жақын сондай балалар өздері келіп қатысады. Олар біздің іс-шарамызға қатысады. Біздің білікті сондай оқырмандарымыз олар. Олармен біз қосып жұмыс жасаймыз, іс-шаралар өткіземіз. Қандай кітап болса да біз олардың тұсаукесерін өткізіп жатамыз. Жалпы Гүлзат Қайроллақызы, жалпы жас оқырмандарға қандай бір тілегіңіз бар? Жас оқырмандарға айтайын дегенім, жақсы кітап сөреде жатпайды. Сондықтан да кітапты көп оқуымыз керек. Жаңа айтып кеттім ғой, ол біліктілігімізді артырады деп. Мысалы үшін сен бір киноны көрсең, ол киноны сен 3 күннен кейін ұмытып кетесің. Немене болған, ал кітаптан оқысаң сен, ол барлығы миыңда қалады, есіңде қалады. Бір мысалы үшін Ұлпанды оқыш, Ұлпанды оқығаннан кейін сен түгел Ұлпанды білесің. Ал егер өзім солай өлем, ал киносын қарасаңыздар, оны сен тез ұмытып қаласың. Сондықтан миыңда жатталу үшін, өзіңді өзің үйрету үшін кітапты көп оқуымыз керек. Сондықтан да біздің Ғабит Мүсірепов атындағы балалар, жасөспірімдер кітапханаға келіңіздер, оқыңыздар, біз сіздерді тосамыз. Гүлзат апай, алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, ұрпаққа арнау сөз атты бағдарламасы осымен өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Тек келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Сау, сәлеметте болыңыздар.